Осы айдан бастап, тұрғындарымыздың қалыпты өмірін өзгертетін бірнеше жаңашылдық күшіне енді. Қандай дейсіз бе, естеріңізге сала кетейік. Бірінші шілдеден бастап, темекі қымбаттады. Зиян әдетке ұшқандар енді бір қорап шылымға кемінде 360 теңге төлейтін болады. Келесі жылдың басынан бастап, бұл баға тағы 20 теңгеге көтерілмек. Осы айдан бастап, бірінші топтағы мүгедектерге балалық шағынан күтім көрсетіп жүрген адамдарға 30 мың теңгеге жуық мемлекеттік жәрдемақы тағайындалатын болды. Сондай-ақ осы айда көлік құралдарының тарихын, оған қойылатын шектеулерді, қызмет көрсету сапасы мен көлемін, меншік құқығы жөніндегі және жол көлік апаттарына қатысу туралы ақпаратты қамтитын электронды төлқұжаттарға көшу үрдісі басталды.